Allahu akbar, Allahu akbar. Міне бұл кісілерде мазақ қылып осындай сұрақтар қояды. Қашан ол қиямет деп? Айтайын қашан екенін дейді Алла Тағала. Әрине бұл айтуымнан тек қана иман келтіргендер ғана пайда алады. Ал сендерге ол бәрібір дейді Алла. Бәрібір ойнайсыңдар сендер. Бірақ айтайын, қияметтің көрінісінен 3 көрініс берейін дейді Алла Тағала. Біріншісі сендердің көздеріңмен байланысты көрініс дейді. Қашан ол қиямет деген кезде? Фаиза бариқал басар. Көздер шағылысқан кезде дейді. Ана Алланың құдіретімен болып жатқан нәрсені көрген кезде қияметтің орнап жатқан. Жұма күндерінің ең соңғысында. Жұмалардың ең соңғысында күн батыстан шығады. Адам күтпеген оқиға. Адам көзі есін жоғалтады. Адам емес. Адамның мына жақтағы есі түгіл, көз есін жоғалтады. Көз деген орын таппайды дейді бүйтіп. Татақаллабу. Айнала береді дейді. Мүминдердікінен ондай емес. Жаңағы адамдардікі солай айналады. Шахисату напсоруху лазина кафару. Кәпірлердің көздері шарасынан шығып кетеді дейді. Міне бірінші көрінісі егер керек болса саған. Қашан болады деген. Екінші көрінісі вахосафал қамар. Ай жарығын жоғалтқан күні дейді. Тұтылған күні. Жарығын жоғалтқан күні дейді. Үшіншісі ваджумиға шамсу вал қамар. Күн мен ай біріккен кезде дейді. Осы дүниеде күн мен айдың тұтылатын кездері болып тұрады. Сондай тұтылулардың бір сәті болған кезде пайғамбарымыз салсам адамдарға түсіндіріп баяндаған. Инна шамса вал қамара аятани мин аятилла. Күн мен ай Аллах Тағаланың құдіретіне сілтеп тұрған ең үлкен белгілерінің ішіндегі екеуі дейді. Ла танкасифани. Бұл екеуі ешқашан тұтылмайды. Лимаути ахадин. Біреудің өмірден озғаны себепті дейді. Біреудің қайтыс болуы себепті тұтылмайды дейді. Вала ли хаятихи. Сондай-ақ біреудің дүниеге келуіне де тұтылмайды. Фаиза раайтумухума. Егер де сендер өмір сүрген кезде сондай құбылысты көріп қалсаңдар, екеуінің тұтылып қалған, бір-бірін бүркеп қалған кезін көріп қалсаңдар. Фафзау илас-сала. Онда үрейленген түрде намазға қарай қашыңдар дейді. Дереу жығылда намаз оқи бер, анау ашылғанша. Неге? Неге үрейленген деп отыр? Фафзау, неге үрейленген? Өйткені қиямет солай болады екен. Солай басталады ол. Бірақ ол бұндай мағынадағы тұтылу емес қияметтікі. Қияметтігі екеуінің де жарығы жоқ болып кетеді. Иза шамсу кувират. Таквир сүресінде күн бүктеліп, лақтырып жіберілген кезде дейді. Өзіңіз ойлаңыз. Күн мен ай, Алла Тағаланың жаратқан нәрселері. Екеуі бір жерге бірігіп кетеді екен. Күн күндіздің белгісі. Қараңыздар. Түн ай түннің белгісі. Айдан бастады Алла Тағала өткен түн әуелі жаралған. Ай жарығын жоғалтқан кезде түн деген ұғым болмайды енді бітті. Сол күні түн деген ұғым болмайды енді. Күн жарығын жоғалтқан кезде күндіз деген ұғым болмайды. Белгісіз ол ұғым не деп аталатынында біз білмейміз оны. Күнмен біз күндіз сосын түнді ғана білеміз. Күндіз күндізден кейін түн, түннен кейін күндіз. Ол күн екеуінде жоқ жібереді. Яума такуну самау калмухул. Ол күні аспан еріген мыстай болады дейді. Белгісіз, қорқынышты. Жаңағы құбылыс деген адамның көзіне кетеді. Көздері кетеді дейді.